Хабар арнасының тілшілері әзірлеген жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Студияда Мөлдір Доспаева, армысыздар. Кешелі бері елордада 8-ші азаматтық форум өтіп жатыр. Бүгін жиын қорытындыланып, үкіметтік емес ұйымдарға арнайы премиялар табысталады. Шараға мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев қатысады деп жоспарланған. Сондай-ақ бүгін елордада Сирия мәселесі бойынша Астана процесінің кезекті кездесуі басталады. Басқосуға Ресей, Түркия және Иран елдерінің делегациясы, Біріккен ұлттар ұйымы, Иордания және Сирия үкіметі мен оппозициясының өкілдері қатысады деп күтіледі. Бұл жолғы жиында Идлиб провинциясындағы ахуал, Шамендегі гуманитарлық жағдай және елдің әлеуметтік-экономикалық дамуы талқыланады. Сондай-ақ Астана процесінің 11-ші раунды аясында жұмыс тобының отырысы өтеді деп жоспарланған. Хабарымызды жалғастырамыз. Бейжің орталық ұлттар университетінің доценті, тарих ғылымдарының докторы Дүйсенәлі Әбділәшімұлы Қытай архивтеріндегі Қазақ хандығына қатысты құжаттар мен тарихты зерттеген ғалым Абылай ханның Цинь паншалығына жазған хаттарын жинақтап, кітапта шығарған еді. Қазір сол жұмыстың жалғасы ретінде 18-19 ғасырдағы Қазақтың хан сұлтандарының жазбаларын екінші кітап етіп шығарумен айналысып жатыр. Сонымен бірге көне жазба құжаттардың мәнжүр тіліндегі аудармасын тауып, салыстырып жатқанын айтады. Осы жұмыстардың архив 2025 жобасында өзіндік септігі тиетініне сенімді. Ол үшін қос ел зерттеушілердің басын қосып, ғылыми зерттеулер ұйымдастырылса, елбасының мақаласында айтылған архив 2025 жобасының аясында бірлескен зерттеулер жүргізуге болады, дейді тарихшы. Дүниеде бүкіл архивтердің қазу, оның және қазақ тарихы мен мәдениет қатысты жақсы тұстарын алып шығу яғни үлкен жұмыс. Десе де енді бұл міндетті түрде істеу жалпы Орталық Азия, соның ішінде Қазақстан, одан кейін және Қазақстан мен жалпы біздің еліміздің арасында жаңағы достық байланыстардың дамуына бәріне де үлкен үлесі болады деп ойлайтын нәрселер. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласы Қазақстанның көне тарихын жаңғыртуға жол ашады. Бұл Петропавлдағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің мұғалімі Нолан Гайгердің пікірі. Қазір ақш азаматы қазақ тілін үйреніп жүр. Сонымен қатар оны қазақ халқының тарихы мен мәдениеті қызықтырады. Мақаланы оқып шыққан ұстаздың айтуынша, елбасының еңбегі шетелдік тарихшылардың да назарын аудартқан. Өйткені қазақ жерінде әлемдік деңгейдегі деректер өте көп. Мақаланы оқып шығып, Қазақстан тарихын тереңірек зерттеу керектігін ұқтым. Өзім үшін көп мағлұмат алдым. Әсіресе археологиялық деректер өте көп. Еңбекте көнені жаңғыртуға басымдық берілген. Ол шетелдіктерге де қызық. Тарихымызда қасіретті сәттер мен қайғылы оқиғалар, сұрапыл соғыстар мен қақтығыстар, әлеуметтік тұрғыдан қауіпті сынақтар мен саяси қуғын сүргін аз болмады. Мұны ұмытуға хақымыз жоқ. Көп қырлы әрі ауқымды тарихымызды дұрыс түсініп қабылдай білуіміз керек. Елбасы «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласында осылай деді. Мақала жайында өз пікірін білдірген мамандар енді мемлекетіміздің тарихи сана сезімін қалыптастыру қажеттігін айтады. Біз қайда бара жатырмыз? Біз қайдан шықтық? Біз осын бізге біздің ата-бабаларымыздан қалған мұрамызды осы заманда қалай пайдаланамыз? Себебі өз тарихын білмеген ұлт ешқашан бәсекелесті болмайды. Ал бізде рухани жаңғыруда ең басты бағытымыз қандай? Бәсекелесті заманауи ұлт болу. Түркістан облысында аналогты телерадио хабар тарату тоқтатылып, оның орнына цифрлық хабар тарату басталды. Бұл Шымкент пен Түркістан қаласының тұрғындарына 30 отандық және ауылдық жерлердегі 15 телеарнаны көруге мүмкіндік береді. Сандық жүйеге көшу үшін спутниктік хабар тарату желісіндегідей тюнер мен толқынды қабылдайтын табақша орнатудың қажет жоқ. Ең бастысы, теледидарыңыз соңғы үлгідегі жаңа болса, арнайы қабылдағыш сатып алып антенна қойсаңыз жеткілікті. Ал қажетті арнайы қабылдағыштар әлеуметтік аз қамтылған отбасылар үшін тегін таратылады. Жаңа жүйеге көшудің мақсаты ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Әрі халықаралық талапқа сай жауап беретін сапалы бейне контентке қол жеткізу. Айта кетейік, 2020 жылға дейін еліміздің барлық өңірлері осындай цифрлық хабар таратумен толық қамтылатын болады. Мы сейчас охватываем
Қазір біз Түркістан аймағының 99,8% және Шымкенттің 100% қамтып отырмыз. Сіз білетіндей, сандық жүйе әлде қайда жақсы. Тіпті экранда екі суретті салыстыра аласыз. Біріншіден түсі қанық болады, екіншіден контенттік сапа бар. Сосын дыбыс жағының жоғары сапалы аудио-визуалды ақпаратты алуға мүмкіндік береді. Аягөз ауданында жыл басынан тұрғындарға түрлі мемлекеттік бағдарламалар бойынша 800 миллион теңгенің несиесі берілген. Бұл Шығыс Қазақстан облысындағы шағын және орта кәсіпкерліктің өз деңгейінде алға жылжып келе жатқандығын көрсетеді. Аягөз тұрғыны Күмісқайша Амдырахманова бұрын тек киім сатумен айналысқан. Жол шығыны мен сапаға көңілі толмаған ол жекеттігін цехын ашуды көздепті. Қажет ғимаратты өз күшімен тұрғызған, алайда құрал жабдық алуға қаражаттан қиналыпты. Кейін кәсіпкерлікті дамыту қорының көмегіне жүгініп 14 миллион теңге жеңілдетілген несие алды. Қазір ісі алға басып 8 адамды жұмыспен қамтып отыр. Алдағы уақытта кәсіпорынды кеңейтсем дейді Смер. Осы қолдаулар болмаса біз арғай тұрып қалатын едік сол жерде. Осы зданияны салақта сол күйі тұрып қалатын едік. Қазір енді сол қолдаудың арқасында жұмыс істеп жатырмыз, бастадық. Бұйырса, енді ары қарай кішкене кеңейеміз бе деген ойымыз бар. Алдымызда Наурыз мерекесі болады. Соған бұйырса не ұлттық киімдер тігейік деп тапсырыс берген нәрсенің бәрін де тігеміз қазір. Ақтөбелік құрылысшылардың жалақысы жаңа жылдан бастап 10-15%-ке өсетін болды. Өңірде орналасқан компаниялардың басым бөлігі осылай деп отыр. Екі жыл бұрын алғашқы өнімін шығарған үй құрылысы компаниясы елбасының бұл тапсырмасын бұлжытпай орындауға даяр. Өңірден тілшіміз Мансұр Есқожин баяндайды. Құрамалы баспана даярлайтын бұл өндірісте 100-ден астам адам еңбек етеді. Ашылған сәтте мекеме жұмысшыларының нәпақасы шамамен 50 мың теңге төңірегінде болған. Биылғы жылдың есебіне сәйкес орташа жалақы 80 мың теңге шамасында. Негізінен жастар шоғырланған өндірістің тұрақты түрде дамуы үшін бұл көрсеткішті жыл сайын өсіріп отыру маңызды. Алдағы жылы жұмысшылар жалақысын 10-15%-ға арттыруды көздеп отырмыз. Бұл комбинаттан бөлек компания еншісіндегі өзге де мекемелерде еңбек ететін азаматтар саны 700-ге жуық. Барлығының да нәпақасы қайта есептелетін болады. Жалпы келер жылға жоспар көп. Көп қабатты үйлер құрылысын бастаймыз ба деп отырмыз. Сол кезде қосымша жұмысшылар алатында боламыз. Қазіргі таңда бұл жерде жылына 50 мың шаршы метр баспана құрастырылады. 200-ден астам өнім түрі бар. Болашақта құрылыс көлемін арттыруды да көздеп отыр. Біздер таза жас мамандарға жұмыс істейміз. Осында келіп, біздер осында үйретіп, әрі қарай алып кетеді. Енді жылдан жылға әлеуметтік жағдайымыз, материалды жағдайымыз алдыға жылжып келе жатырмыз. Зауытымызды кеңейтеміз деген ойымыз бар. Құрылыс саласының өңірде қарыштап дамуы аталмыш компания өкілдерінің тұрақты түрде жұмыс жасауына мүмкіндік береді. Мәселен, жыл соңына дейін Ақтөбе облысында 870 мың шаршы метр баспана қолданысқа берілуі тиіс. Ал келер жылдың жоспары 1 миллионнан астам. Сондықтан сала қызметкерлерінің нәпақасының артуы заңды құбылыс. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, Гүлмира Досмұратова, Ақтөбе. Сюрреализм суретші Сәулет Жәнібектің сүйікті жанры. Автордың Астанада өткен жеке көрмесінде 30-ға жуық картина қойылған. Галереяны тамашалауға келгендердің қарасы қалың, заманауи өнерге әсіресе жастар жағындық. Қылғалам шебері өз шығармашылығында көбіне майлы бояуды пайдаланады. Осыған дейін әлемнің 10 шақты елінде болып ірі көрмелерге қатысқан. Жас суретші көбіне өз еңбектерінде қазақтардың бағзыда қолданған бұйымдарын элемент ретінде пайдаланады. Сондай қадамдардың жүзін жасыру арқылы көпшілікке ой тастайды. Ішкі толғанысымды осы жұмыстарым арқылы жеткізгім келеді. Адамдардың тұрпатын салып, бет жүзін жасыру арқылы көпшілікке ой салуды ойладым. Өйткені адамды сырт жүзіне қарап тануға болмайды, оның жанына үңілу керек. Әзірге кепсікен ақпараттар легі осымен тәмәм. Хабарымызда сондай ақ хабар.кз сайтынан және әлеметтік желілерден де көре аласыздар. Ал қазір тікелей эфирде таңғы хабар ақпараттық тамдық бағдарламасы өз жұмысын жалғастырады. Келесі эфирде жүздескенше.